Ё-моё. Азан болып қалыпты ғой. Барып егінімді егіп келейін. Так, жаза мердің ашық екен. Так, өспепті. Мына жерді ала берейік. Ё-моё. Так, осы жерде қызық. Айтпақшы, бәріне сәлем достар, сендермен мен Мелти. Бүгінгі видеода достар біз магазин соғатын боламыз достар. Иә, магазин соғатын боламыз. Қандай магазин десеңіздер, менде бір ойымда бір магазин болып тұр. Кеше мэр бір жер соққан болатын, соны сатып жатыр, соны сатып алатын боламыз. Әне, ана жерде соны сатып жатыр екен мэр. Соны қазір біз сатып алатын боламыз достар. Иә. Қазір мынаны барып не салып қояйын. Мынаны мэрдің үйіне апарып, апаруымыз керек. Так, мэрдің өзі жоқ екен. Мына жеріне қойып кете салайын достар. Все, өзі келіп ала береді. Так, жетер бар. Так, бізге достар барып креатив сатып алуымыз керек. Так, достар, креатив сатып алып, и мына жерді сатып алғаннан кейін кездесетін боламыз. Все, достар, мен креатив сатып алдым. Алмаздарым бітті. Міне достар, сатып алдым міне жерді. Міне осы жерден соғатын боламыз. Міне уже мына жерде менің жерім достар. Осы жерді сындырып дұрыстап алуымыз керек достар. Давай достар, арнама жазып лайк басайық достар. Актив түсіп кетті, иә, оның өзімнің кешірімі, бір ай видео түсірмегенім. А то актив жақсы еді. Жарайды, енді актив көтеріп алатын шығармын енді. Енді соғып бастайық достар. Бізге қазір бізге мына блок қазір, так, сосын мынау керек. Сосын тағы осы керек болады. Осы жерге шетелдер келіп, сатып ала беретін болады достар. Иә. Так, осылайынан. Достар, кім алдыңғы видеоны көрмеді, көріп кетсең өте қызықты болады деп ойлаймын. Офис салдым. Ой, ой, мына жер болмайды. Так, осы жерден емес, міне мына жерден соғып бастайық. Ой, ой, так, ой, кетші, ой, өйстіп соғамыз. Так, міне осындай ұзындықтан болады. Мына жерге екі блоктан қалдырамыз. Так, міне мына жерден екі блок қалады. И жақында достар YouTube House салатын шығармын достар. Давай лайк басып арнама жазып алайық достар. Арнама жазып лайк басып кетіңіздер достар. Жақында 20 подписчикке жетеміз достар. Давай жеткізіп тастайық 20 подписчикке аз қалды достар. Так, бірінші өлшеп алайын. Так, былайынан болса, есік мында болады. И, все нормально келеді екен достар. Міне осылай, и бізге өйстіп болады. Так, тоқта. Ё-моё, шатасып кеттім достар, қазір. Күте тұрыңыздар. Дұрыстап алайын. Мына жерден осылайынан. Так, мында есік. Так. Жоқ, нормально. Так. Ладно, достар, нормально бола береді. Міне осылай. Ойбай, есік мында болады. И міне, достар, осы жерден екі есіктен и так, осылай міне, достар, іштеріңіз пысып жатқан жоқ деп ойлаймын, достар. Иә. Давай арнама жазып лайк басып кетіңіздер, достар. Жақында Little House салатын боламыз. Little House салатын боламыз, достар. Иә, бірақ менікі басқаша болып шығады. Андай қызыл қылып салды олар, бірақ мен олардың баяғы салғанын саламын. Өйткені оны салуға өте қиын, және маған жаныма бір адам керек болады оны салу үшін. Иә, енді достар, кім менімен ойнағысы келеді, ол мен Аркад деген бір приложениені скачать етесіздер и 1-1-5 болсын и бірге сетевой ойнай береміз, достар. Так, міне осылайынан салып жатыр. Магазинде клиенттер көп болады деп айта алмаймын, бірақ шетелдердің бүкілі келеді деп ойлаймын, достар. Так, міне осылайынан. Хоп. Қалай, достар, әдемі шығып жатыр ма? Бағалап кетіңіздер, достар. Так, бізге қазір мынаны бүйтсек, бүйтіп жүруге болса. Так. Нормально, осылай мынаны болады. Так. Достар, барлығын қазір істеп қоршап болғаннан соң кездесетін боламыз. Міне, достар, біз болдық. Енді бізге қазір міне осы блокты алатын боламыз. Және де өйстіп шығамыз. Міне. Міне. Ой, ой. Міне осылай. Так. Осылайынан. И осылайынан ойнаймын. Ой, ойнаймыз деп білдім. Кешіріңіздер. Осылай соғады боламыз, достар. Ой. Мына жерді мен көп алмаз жасаппын. Өйткені мен креативтен алмаз алдым да кімге бердім? Мерге. Мерге. Иә. Так. Хоп, хоп. Міне, достар, осындай магазин болады. И бізге қазір айнаны осылайынан, және біздің есігіміз осындай болады. Міне. Осылай, и осылай, и міне, міне, достар. Хоп, хоп, хоп. Иә, нормально. Так, осылайынан и кірген кезде естіп тұрады. Мынаны қараңыздар. Каспок жан жоқ кетпейді. Енді бізге жарық қойып шығуымыз керек, достар. Міне осындай жарықты бүйтіп қойып қоямыз жан жаққа. И жан жаққа өйстіп қойып қойғанбыз. И осылайынан, осылай, осылай, осылай. И бізге осы. Және де бізге мынау керек болады. Иә, осылар. Так, үш блоктан. Так, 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 мында. А, всё, всё, қойылады екен. Так. Так, міне, достар. Осылайынан болатын болады біздің магазиніміз. Так, мына жерде болмайды. Міне. Осылайынан. Қалай, достар, әдемі болып жатыр ма? Әдемі болып жатса, достар, аямай, достар, давай тегін тұрған лайк қой. Әшейін бит бах етіп база подписаться екен, әшейін басқанға Енесіздер ма, достар? Давай менің подписчиктерім қандай екенін көрсетіп тастайық, көрсетіп тастайық басқаларға, достар, давай. Көрсетіп тастайықшы, көрсетіп. Сонда вау деп мақ. Сонда, достар, өте керемет болады, достар. Давай тегін тұрған лайкты мыжып жіберсеңіз айырып. Жарайды, енді соға берейік магазинімізді. Достар, қалай әдемі шығып жатыр, өзім ойым, ойым емес енді, ютубтан қарап деп па, ойым. Так, осылайынан, достар. Достар, мен видео досыммен түсір десеңіздер, давай 5 мың десеңдер. 10 лайк жинайық, сонда досыммен түсіремін. Так, ой, ё-моё. А, міне, дұрыстадық. И осылайынан ішті жібере салайық. Осылай, осылай, осылай. Осылай, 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 осылай. Міне. Міне, міне. Міне. Міне, достар, біздің наконец-то бітіп қалды магазиніміз. Так, так. Так, ё-моё, зат қой. Так, все, міне осындай болады, достар. Ішіне тамақтарды кейін қоятын боламыз. Және де мұнда отыратын адам отырады мына жерге. И біз мына жаққа қазір люкті бүйтіп қойып қояйық. Міне, осылай люкті қойып қоямыз. Міне, осылай люк істеп тұрады. И біз істеп та, иә, міне істеп тұрады. Так, осылай. Міне, достар, осылайынан шығады. Міне, все. Осылай болады. Міне, менде қазір торт бар ма екен? Көрейік. Все, достар, бағана қуып қалды что-то бағана. Так, торт деп жазуым шықпады что-то. Бірақ мұнда тұр да. Енді қараңыздар, достар. Хоп, хоп. Міне. Достар, қалай идеям зымба өзім. Өзімнің идеям ұрлаған жоқпын ешкімнен. Бе, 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 бе деп кетпеңіздер, достар. Так, так, так. Осылай, осылай, осылай. Осылайынан, осылайынан. И міне. О, жоқ, мынау төбесіне пайда керек. Қоя салайық. Все, міне, достар, мұнда торт тұрады да. И мұнда көреді, фук етіп алады да береді. И бізге қазір мұнда стол жасайтын боламыз. Міне, осылайынан болады. Так. Үштік қояйық та, и және все, міне, достар, наконец-то бізде магазиніміз бітіп қалды. Міне, достар, осы жерге қазір магазинші, міне мынау магазинші болады. И біз қазір охранниктерді қойып қоятын боламыз. Так, бізге осылай, осылай, осылайынан. Міне, и охранниктер бізде осы жерде бүйтіп тұрады. Шығып кете ала ма? Шыға алмайды. Так, осылайынан тұрады. Міне, достар, екі охранник бізде осылайынан тұратын болады. И біз, менде қазір бір ой болып тұр. Қазір осылайынан и осылай. И осындай болады да, осылай және осылай. Міне. Міне, достар. Так, міне, достар, мынаны бір блокқа бүйтеміз да, и тағы екі, так. Міне, достар, осындай болады. Е-мое, күлкілі. Так, осыдан екі блоктан. И ой, ладно, достар, мына быт шықты. Жетерін зат салайын деп жатырмын, болмай қалды. Ладно, оны салмай-ақ қойсақ болады. В общем, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды, достар. Сендермен болған мен, Мелти. Ал, достар, давай лайк басып, арнама жазып кетейік, достар. Ана видеоды 3-ақ лайк жинапсыздар. Енді нормально, енді жарайды. Давай, достар. Ал, давайте, достар, сендермен болған мен, Мелти. Ал, давайте, достар.